Жаңаөзенде инкассаторды тонап, ұшқы бақшан үттеп кеткендер әлі табылмай жатыр. Қарақшыларды ұстау үшін Маңғыстаудың бүкіл полицейлері кешелі бері күшейтілген жұмыс тәртібіне көшірілді. Қазіргі уақытта Жаңаөзен қаласының барлық жолдары қатаң бақылауға алынып, патрульдік полицияның күшейтілген жасақтары қалан және оның аймақтарын патрульдеуде. Маңғыстау облысы полиция департаменті мен Жаңаөзен қаласы полиция басқармасының барлық жеке құрамы шабуыл жасаған күдіктілерді іздеуге және ұстауға бағытталды. Оқиға түнге жақын көктем ықшам ауданында болған. Ақша жинап жүрген инкассаторлар банктердің бірінің филиалына кіріп кетеді. Бұл кезде көлікте инкассатор жүргізуші қалыпты. Осы кезде пышақпен қаруланған төртеу оған шабуыл жасайды. Көлік ішінде осыған дейін жиналған 62 миллион 532 мың теңге, 19 мың 700 доллар және 495 мың рубльді алып кеткен. Осыдан кейін қарақшылар ақ түсті Nexia көлігіне мініп бой тасалаған. Nexia-ның артынан инкассатор жүргізушісі 5 мәрте оғатқанымен қарақшылар қашып құтылды. Күдіктілер әлі іздестіріліп жатыр.